барлыққа сәлем. Бүгін мен сіздерге көбісі айтып жатады, таргет өтпейді, не істеймін, баннер өтпей жатыр, клик жоқ, қымбат алып жатыр, иә. Солай айтып жатады. Енді оның шешімін не істейміз, қалай істейміз, иә. Мен сіздерге қазір көрсетемін, яғни сіздерге бір бюджетпен 3, 4, 5, 10-ға дейін қалай реклама жібереміз. Яғни біз баннерімізді тест жасау, қай баннер өтіп тұр, соны білу үшін қалай істейміз, соны сіздерге қазір көрсететін боламын. Менің есімім Жанар Жарылқасынқызы, 2 жылдық тәжірибесі бар таргетологпын. Маған тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып қойыңыздар. Ал кеттік. Енді біз таргет жіберіп жатырмыз, иә. Бұл біздің таргет кіріп жатырмыз, иә. Сіздер білесіздер, иә. Міне, бірінші бөлім толтырдық, барлығын толтырдық. Осы жерге келдік. Обязательно бірінші бөлімде бізде мына жерді өте маңызды қарауымыз керек. Бұл бізде мына бюджет компания деген бөлімді қосамыз. Яғни біз бұл бюджет компания бөлімін қосу арқылы біз өзіміздің 2-3 баннерімізді тесттен өткізе аламыз. Сол үшін бірінші қараңыздар, новая компания бірінші бөлімінде біз осы кнопканы қосамыз. Түсінікті ғой? Енді қосқаннан кейін біз өзіміздің бюджетімізді қойдық и далее деп кеттік. Иә, далее деп кеттік. Екінші бөлімге келдік. Екінші бөлім тоже өзіміздің барлығын толтырдық. Мына аудиториямыз толтырдық. Маған мысалы 18-36 жас аралы керек дедік. Бүкіл Қазақстанға жіберем дедім, иә. Мына жерде бүкіл Қазақстан. Қазақстан керек емес болса, не дедім мына жерде? Поиск тұрған жерге өзіңіздің қалаңыз жазып белгілей аласыз дедім. Енді возрастты осы жерден белгілейсізге, ер адам, әйел адам керек па, дәл осы жерден осылай белгілей аласыз. Енді дальше біз енді кеттік, иә, осы жерін белгіледік. Бізге мына жерде Facebook ешқайсы керек емес, Instagram ғана керек дедік, Instagramды ғана қойдық, иә. Енді Instagramды ғана қойдық. Так, енді дальше жүріп баратырмыз. Енді далее кнопкасын басамыз. Барлығын толтырдық дейік, міне. Новая группа объявлений, новая компания, иә. Үшінші бөлім, бұл бізде новое объявление деген бөлім. Үшеуін де толтырдық. Біз мына жерде өзіміздің баннерімізді қойдық, иә. Сіздер білесіздер, таргет қалай жіберу керек екенін. Енді баннеріңізді қоясыз мына жерде. И потом не істейміз? Дальше екінші баннерді қалай қоямыз? Ол үшін біз мынау үшінші бөлімде тұрамыз. Үшінші бөлім осы жерде міне 3 нүктені басамыз. Басқаннан кейін мына жерде дублировать деп тұр. Осы кнопканы басамыз. И біреу дейміз. Иә, біреу деп сан тұрады, соны басамыз дальше. Сөйтеміз да, қазір ашылады бізде. Қарап отырыңыздар мұқият. Міне ашылды. Бізде уже міне екеу тұр. Көрдіңіз ғой? Біреу, екеу. И потом міне үстіне қарай шықсам, менде уже мына жерде өшірем. Яғни мен бұл өзім шатасып кетпеу үшін, мына копия деп тұр, шатасып кетпес үшін мен мына жерге жазып қоямын. Екінші баннер деп жазып қойсам болады. Шатасып кетпеу үшін мен қанша баннер қойдым, қалай қойдым, соны шатаспас үшін осылай жазып қоямын. Яғни баннер деп қойсам болады, бір деп, иә. Өзім шатасып кетпей үшін осылай жазып қоям. Әр баннер, 3 баннер қойсам, 3 баннерге де осылай жазып қойсам болады. Мына жерге біріншісіне мынаған кіріп, бір баннер деп қойсақ болады, мына екіншісіне кіріп, 2 деп қойсақ болады, иә. Қазір неғып кетті. Загрузка болып жатыр. Баннер 2 деп қойсам болады, иә. Мен көрдіңіз, баннер 2 деп қойдым. Дәл осылай баннер 2 дейсіз, қазір тағы да дубликат, дәл солай дубликат жасайсыз. Енді осылай жасап алғаннан кейін астына қарай түсіп, біздің мына фотомыз бар ғой, бұл біріншінің фотосы, иә, бірінші баннеріміз. Енді бізге бөтен екінші баннер қою керек. Ол үшін біз мына удалить все дегенді удалить етеміз барлық фотомыз. Қайтадан осыған кіріп, добавить етіп, өзіміздің басқа фотомызды қоя аламыз. Көрдіңіз ғой? Дәл осылай біз қаншау керек,
соншауын осылай істей аламыз. 3 баннер керек болса 3 рет істейміз, 4 баннер керек болса 4 рет істейміз. Дәл осылай біз баннерді ауыстыра аламыз. Яғни 3-4 баннерді бір бюджетпен жібереміз. Түсінікті болды деп ойлаймын. Енді біз опубликовать кнопкасын баспай тұрып, біз бірінші новая компания бөлімге өтіп аламыз. Мынау тұрған, бірінші тұрған новая компания бөліміне өтіп барып, біз опубликовать кнопкасын басамыз. Түсінікті болды деп ойлаймын. Жасаңыздар, көріңіздер, маған тіркелуді ұмытпаңыздар, лайк басыңыздар, ал сәттілік.